Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін сіздер 14-12 көлемді үйдің сызбасымен танысатын боласыздар. Видеоны бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар. Ал ендеше бастайық. Бірінші бізде кіреберіс және коридор. Оның көлемі 10-20 да 2-20. Келесі ас бөлмесі. Оның көлемі 4-3,80. Келесі жуынатын бөлме. Оның көлемі 4-2. Келесі жатын бөлме. Оның көлемі 4-4. Келесі кезекте зал. Оның көлемі 6,80 4,20. Келесі жатын бөлме. Оның көлемі 4,20 да 3. Және соңғы жатын бөлменің де көлемі 4,20 да 3. Және бұл үйде терраса бар. Террасаға ас бөлме арқылы шығып кетуге болады. Құрметті достар, қазақ тілді арнаның дамуына үлес қосып, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, видеоны соңына шейін көрулеріңізді сұраймыз.